Құрметті студенттер, негізгі мотивация және қызметкерлерді мотивациялаудың заманауи теориялы тақырыбындағы дәріске қош келдіңіздер. Дәрістің мақсаты ұйымдық мінез-құлықты қалыптастыруда мотивация қызметкерлерді мотивациялау арқылы жұмыс тиімділігін жоғарылату дағдыларын қалыптастыру. Сонымен мотивация дегеніміз не? Мотивация қарқын, бағыт және күшер табандылығы дейтін үш өлшемнен өлшенетін процесс, яғни кез келген адам өзінің мақсатына жетуде оның қарқыны қандай, бағыты дұрыс па, және күшейер табандылығы дегеніміз осы қарқыны мен бағытын қаншалықты ұзақ сақтап тұра алады. Міне осы үш процесспен анықталатын құбылысты мотивация дейміз. Енді мотивацияның бірнеше теорияларына тоқталайық. Мотивацияның ерте теорияларын алатын болсақ, бұл үш теория. Бұл Маслоудың қажеттіліктер теориясы, Гарцбергтің қос факторлы теориясы және Маклеландтың қажеттіліктер теориясы. Ең менеджментте кең таралған теориялардың бірі бұл негізгіден күрделі қажеттілікке дейін көтерілетін Маслоудың теориясына тоқталайық. Маслоудың пайымдауынша адам бойында бірнеше қажеттіліктер болады. Соның біреуі бұл адамның биологиялық қажеттіліктері, ішіп, жеу, ұйықтау. Және осы қажеттіліктерді қанағаттанғаннан кейін екінші қажеттіліктер пайда болады. Өмір қауіпсіздігін, яғни өзін қоршау, қорғай білу. Ол қажеттілік қанағаттанғаннан кейін үшінші қажеттілік, бұл әлеуметтік қажеттілік. Бір-бірімен деген, адамдармен деген қарым-қатынас қажеттілігі. Одан кейін өзін құрмет тұтыра білу, өзінің басын құрмет ете білу қажеттілігі туады. Одан кейін адамның алдына қойған мақсат, сол мақсатқа қол жеткізу үшін адамның әрі қарай даму мақсаты. Бұл теория кеңінен танылған теориялардың бірі. Келесі бір теория бұл Фридрих Герцбергтің қос факторлы немесе мотивация гигиена теориясы деп аталады. Бұл теория ат айтып тұрғандай, адамның жұмыста мотивациялау үшін қажеттіліктердің біреуі бұл гигиеналық жағдайда, жұмыс жағдайы, адамдардың қарым-қатынасы, басшы мен қызметкердің, қызметкерлердің арасындағы қатынас, жалақы, кәсіби даму мүмкіндігі, міне осындай қажеттіліктер жұмысқа адамдарды ынталандырып мотивациялайды екен. Бұл Герцбергтің теориясы менеджментте кеңінен қолданбағанмен азиялық зерттеулерде кеңінен қолданылып жүргенін байқаймыз. Келесі теорияның біреуі бұл Маклеландтың қажеттіліктер теориясы. Бұған қарап отырсаңыз, адам бойындағы қажеттіліктердің біреуі бұл табысқа, жетістікке ұмтылу қажеттілігі, билікке қажеттілігі, яғни адамдарды әрекетке жұмылдыру және адамдармен тұлғааралық қарым-қатынасты қалау қажеттілігі дейді. Енді осы дәрісіміздің барысында тағы да бір көңіл бөлетін бұл мотивацияның заманауи теориялары. Мотивацияның заманауи теорияларына тән бір ғана дүние бұл адамның ішкі мотивациясына көп көңіл бөлу. Яғни мысалы қарап отырсаңыз, өзін өзі анықтау теориясы бұл адам өзі бір рахат сезіммен өзі жасағысы келетін дүниені рахаттанып жасаған дүниенің жасау міндетке айналған кезде мотивацияның жоғалатынын айтады. Когнитивтік бағалау теориясы да осылай, егер де адам жұмыс істелген жұмысына белгілі бір ақы алу үшін жасайтын болса, рахат сезіммен емес, міндетке айналатын болса, ол жерде бұл адамның мотивациясы жоғалатынын түсіндіреді. Және мақсат қою теориясы бұл керісінше адам нақты мақсат қоя білетін болса, онда оның мотивациясы да жоғары болады. Нақты анық мақсат қою. Осындай мотивацияның үш теориясына тоқталамыз. Және келесі бір блокта біз қолданбалы мотивацияға тоқталамыз. Қолданбалы мотивацияның ерекшеліктері бұл жұмыс дизайнын өзгерту арқылы адамды мотивациялау, жұмыс жағдайын өзгерту арқылы. Қазір көп осы біздің қазақстандық менеджментте де қолданатын мотивациялардың бірнешеуін сіздерге назарларыңызға ұсынамын. Икемді жұмыс жасау кестесі жасау арқылы адамдарды жұмысқа мотивациялау, олардың еңбек өнімділігін арттыру, жұмыс орындарын ауыстыру, қазір ротация деп жатады. Икемді үстемақы төлеу, қашықтан жұмыс жасауға жағдай жасау арқылы мотивациялау, қызметкерді тарту жұмысқа, жұмысты бөлісу арқылы, өнімділікке сәйкес төлем төлеу арқылы адамдарды мотивациялау. Осы бүгінгі беріліп отырған
дәріс тақырыбындағы заманауи мотивация теориялары және ерте мотивация теорияларын қолданып әрі қарай дағдыларымызды дамыту, бұл біздің тренинг кейс стади түріндегі сабақтарымызда өзінің жалғасын табады. Назарларыңызға рахмет.